Қасиетті Мекке қаласында қажылықтың негізгі рәсімдері аяқталды. Мұсылмандық парызын өтеуге аттанған 3000-ға тарта отандасымыз да аптап ыстыққа қарамай құлшылық қылып жаратқаннан жақсылық тілеуде. Алдымен Мина жазығында түне бартынша Арафатты аяқтан тік тұрып дұға жасаған жамағат қазір құрбандық шалып жатыр. Төрткүл дүниеден жиналған барша мұсылман шайтанға тас ату, қағбаға тәуіп жасау секілді амалдарды орындайды. Бұл Мина жазығы, басқаша айтқанда, үлкен қажылықтың басталатын жері осы. Сол себептен бес парыздың бірін өтеуге ниет еткен барша мұсылман ең алдымен осы жерге табан тірейді. Шамасы жеткендер көлікпен, ал жағдай жоқтар 20 шақырым қашықтықты жаяу еңсеріп жетеді екен. Өйткені қажылыққа ниет еткен мұсылмандарға Мина жазығында түнеу сүннет етілген. Сондықтан тәуетушілер бір сәтке болса да жайлы қонақ үйме жұмсақ төсекте ұмытуы тиіс. Өйткені 4 миллионға тарта мұсылман түгелдей тау бөктеріне қазғатар тігілген ақ шатырларға жайғасады. Мұнда байға да байқұсқа да бірдей жағдай жасалған. Өйткені Алла алдында барлық пенде тең. Сондықтан жиналған жамағат жаратқаннан жақсылық тілеуден жалықпауы тиіс. Өйткені пайғамбарымыз Меккеден Мәдинаға аттанған сапарында дәл осы Минаға тоқтап, құлшылық қылып, намаз оқыған екен. Сондықтан Қазақстаннан келген қажылар да қалған қауымнан қалыспай, бар уақытын тек мінәжат етумен өткізуде. Бұл Мина жазығында бар пайғамбар ғалихиссаламның өткен өмірі, жүріп өткен жерлері сол жерге келіп, біздер жаңағы дұға тілегімізді тілеп, Аллаға жалбарынып, бүкіл Алладан, бүкіл Қазақстанымызға, бүкіл барша халқымызға, елімізге, жұртымызға аманшылық тілеп жатырмыз. Барлық аналардың атынан дұға тілек жасап жатырмыз. Минада түнеп шыққан жұрт таң ата Арафатқа аттанды. Бұл қажылықтың ең басты шарттарының бірі. Өйткені пайғамбарымыз қажылық бұл Арафат деп айтып кеткен екен. Сондықтан қасиетті мекенде барша мұсылман 6 сағат бойы аяқтарынан тік тұрып, кеш қарайғанша құлшылық етті. Бұл күнде Алла Тағала бүкіл барша мұсылманның дұғасын қабыл етеді. Бұл жерде Хауа анамыз бен Адам атамыз алейхиссаламның кешілген жер және осы жақында рахмет тауы. Бұл жерден бүкіл дүниежүзінде мұсылмандар келіп дұға жасайды, Алладан тілейді, бүкіл туысқандарына дұға жасайды және өздеріне, туысқандарына қайтқан кісілерге дұға жасайды. Арафатта тұрып Аллаға мадақ айту мүмін мұсылманның арманы. Алайда бұл бақытқа биыл тек 4 миллионға жуық жамағат кенеліп отыр. Олардың қатарында 3000 қазақстандық бар. Сондықтан қасиетті жерге табаны тиген барша отандастарымыз бас қосып, бір мезетте барлығы бірдей дұға жасады. Яғни әркім қарабасының қамын емес, қазақ халқының тыныштығын Тәңірден тіледі. Біздерден дұға тілеген барша еліміздегі азаматтарымыздың дұғасы қабыл. Алла разы болсын. Аптап ыстыққа қарамай Арафатта дұға тілеген жамағат күн ұясына батысымен Мұздалифаға ағылды. Бұл жер нағыз төзімділік пен сабырдың сыналар сәті. Себебі қажылар қара жерге төсеніш жайып, ашық аспан астында ұйықтауы тиіс. Сондай-ақ шайтанға ататын тасты да осы жерден теріп алған абзал, яғни көлемі бас бармақтай болатын 49 тас теріліп, қажылар құрбан айт күні алғашқы 7 тасты шайтанға атты. Осылайша қасиетті Мекке қаласында үлкен қажылықтың негізгі шарттары толық аяқталды. Сондықтан кешелі бері қажылар құрбандық шалып, шаш алғызып, шетінен ихрамнан шығып жатыр. Енді тек Минада түнеу, шайтанға тас ату және қағбада тәуап ету амалдары қалды. Осының барлығы орындалып болғаннан кейін төрткүл дүниеден жиналған 4 миллионға тарта мұсылман қасиетті қаламен қимай қоштасып өз үйлеріне қайтады. Диас Нұрақын, Аян Бибаев, КТК Сауд Арабиясынан.